Қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге осындай өте жұмсақ, дәмді болып шығатын пирожки пісіретін боламыз. Жасалу өте оңай. Керек заттарды төменде описаниеге жазып қоямын. Ең алдымен ыдысымызға майонезді және ерітілген сары майымызды құйып аламыз. Сонан соң оның үстіне тұзымызды, шекерді және де қасықтың ұшындай соданы қосамыз. Сонан соң ашытқымызды салып, жақсылап бір араластырып аламыз. Ендігі кезекте жып-жылы болып тұрған сүтімізді құйып аламыз. Барлығын жақсылап бір араластырып аламыз да, үстіне ұнымызды жай-жайдан қосып, жұмсақ қамыр болғанша илейтін боламыз. Ұнды көп қосып жүрмеңіздер, аз-аздан қосып, қамырдың консистенциясына қарайсыздар. Кәдімгі бауырсақтың қамырына илегенде етіп, жұмсақ қамыр илейміз. Енді осы қамырымыздың бетіне бір ас қасық сұйық майды құйып, жақсылап илейтін боламыз. Сонда біздің қамырымыз қолға жабыспайтын, жандай өте жұмсақ болып шығады. Міне видеода көріп тұрғандарыңыздай бізде осындай жұмсақ қамыр шығуы тиіс. Енді осы қамырымыз ашығанша 1 сағаттай бетін жауып жылы жерге қойып қоямыз. Ал біздің қамырымыз көтерілгенше ортасынан салатын салмамызды дайындаймыз. Ол үшін мен осындай 2 орташа көлемдегі картопты алдым. Сыртын жақсылап ашып, қабығын ашып, жуып, тазалап алған соң жұқа етіп турап аламыз. Енді үстіне салқын су құйып, газға қойып қайнатып, картоптарымызды пісіріп аламыз. Картофымыз жұмсақ болып пісті. Оның ішіндегі суын төгіп, түбіне кішкене ғана суын қалдырамыз да, осында бір 20 граммдай сары май қосып, жақсылап езіп аламыз. Енді дәміне қарай қара бұрыш, қызыл бұрыш және де тұз қосып, тағы да бір жақсылап араластырып аламыз. Ал біздің салмамыз дайын. Ендігі кезекте қамырымыз міне көтеріліп қалыпты. Осындай жұмсақ болып шығады. Қамырды қайтарудың қажеті жоқ. Бірден алып, осылай ұн сеуіп, ұзынша етіп жгут тәрізді етіп аламыз. Сонда бізді қамырды бөлуге ыңғайлы болады. Қамырымызды осындай бірдей бөліктерге бөліп аламыз. Сонан соң әрқайсысын осылай видеодағыдай домалақтап аламыз. Енді осы күйінде қамырдың бетін, майлық бетін жауып, бір 10-15 минуттай қойып қоямыз. Сол аралықта біздің қамырымыз сәл көтерілуі тиіс. Міне қамырларымыз 10-15 минут тұрды. Енді шетінен осы қамырларымызды жайып, біздің пирожкилерімізді бөгетін боламыз.
Енді жаңа қамырымыздың ортасына езілген картофелімізді салып, осылай шеттерін қысып аламыз. Жақсылап қысып алыңыздар, салмасы шығып кетпесін. Сонан соң осылай кішкене ғана ұн сеуіп аударып аламыз пирожкилерімізді. Үстін осылай баса отырып, әдемі формаға келтіріп аламыз. Дәл осы видеодағыдай жасасаңыздар, пирожкилеріңіз әдемі болып шығады. Міне тағы да бір көріп алыңыздар. Осылай жаңадай кезекті қамырымызды жайып алған соң, ортасына салмасын салып, жақсылап қысып аламыз. Сонан соң барып, пирожкилерімізді аударып аламыз. Бетін жақсылап баса отырып, осындай формаға келтіріп аламыз. Дәл осы жолмен барлық пирожкилерімізді бүгіп аламыз. Міне біздің пирожкилеріміз осындай болып шығады. Енді пирожкилердің бетін осылай қолмен қыса отырып, осындай өрнектер жасаймыз. Бұл міндетті емес, бірақтан егер осылай жасасаңыздар, көп уақытты да алмайды, ал есесіне пирожкилеріңіз өте ерекше, әдемі болып шығады. Бетіне жұмыртқа жағып шығамыз. Ендігі кезекте күнжут немесе мак сеуіп шықсаңыздар болады. Пирожкилерімізді 200 градуста беті қызарғанша пісіріп аламыз. Міне қараңыздар, біздің пирожкилеріміз қандай әдемі болып пісті. Иісі деген керемет, қамыры да өте жұмсақ болып шығады. Осы пирожкилерді пісіріп, балаларыңызға мектепке салып жіберсеңіздер болады. Балаларға өте ұнайды. Әрі майлы емес, жегенге өте жеңіл. Сіздерге де осы рецепт бойынша жасауға кеңес беремін. Менімен бірге соңына дейін видеоны қарағандарыңыз үшін көп рахмет. Сіздерге де ас болсын. Достар, менің каналыма тіркеліп, осы видеоның астына лайк басып, өз пікірлеріңізді жазуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта менен басқа да рецепттерді көретін боласыздар. Ал сіздермен қоштасамын. Келесінде кездескенше күн жақсы болғай. Сау болыңыздар.